қарайын, мына жерден оңға бұрыламыз, ақырын тормоз басамыз кішкене, жай. Қатты кеп бұрып бұрыла алмаймыз ал енді бұрайға. Мына айна өтіп баратыр ма? Қараңыздар, қалай айна бұрышты өтеді, сразу орынды бұрырамыз, бұрамыз болдық бір оборотқа. Еңсіқа қарай енді кетіп баратқандықтан. Дұрыс айтасың. Тағы осы жерден солға бұрыламыз. Жағын ұмытпаймыз, помеха справа деген, оң жақтағы кедергі. Ағайын кім білмейтін нәрсе, мына жерде қарасаңыздар знактар жоқ. Яғни бұл тең дәрежелі жол, оң жаққа қараймыз, жоқ па? Сол жаққа да қарайса бұрып, өйткені сенім жоқ ешқандай. Так, рөлде иә дұрыс, жартылай ғана бұрамыз деп айттым ғой, солға бұрамыз, жартылай ғана. Себебі біз қарама-қарсы бағытқа шығып кетуіміз мүмкін деп айттым ғой, жаңа шығып кеттік қой. Так, мына жерден оңға бұрыламыз, иә? Оңға поворот жасайық. Не істейміз? Ақырындаймыз. Бірден қатты кеп бұрылмаймыз. Так, мына бұрышты өтіп баратқан кезде айна ал енді бұрамыз. Бірақ полностью бір оборот, бірақ жиі болды, болды басқа көп болмайды. Кез келген жол екі бағыттағы, иә? Сондықтан біз жолдың оң жағымен. Так, жаңа жерден солға бұрыламыз. Мына бір газеліміз кетіп қапты ғой. Мына жерде бір екі машина соқтығысып қалды. Қазір кетіп қалмаса көреміз. Ақырын-ақырын торымыз басамыз. Қараңыздар, мына жерде де ешқандай знак жоқ. Яғни тең дәрежелі. Мына машинаға қарайық. Бұл бұрына бампер түсіп қапты. Бұл оң жаққа қараған жоқ, ана жақтан келіп өтіп кетті. Кез келген жүргізуші өзінше ойлайды, мен тура кетіп баратырмын дейді. Тура кетіп батасың ба, бұрылып батасың ба, ол маңызды емес. Маңызды не? Оң жақта кедергіні жіберу керек. Мына арт жақта тұрған машина жаңа. Сол тура өтіп кеткен ғой. А жанынан келе жатқан, оң жағынан келе жатқан машина оны соғып, бамперін жұлып алыпты. Так, ақырын, ақырын. Енді ол бағанан бері телефон ұстап жүр, дәл ұстап жүр. Телефонға алып, таныстарға звондап сөйтіп жатқанша, лучше ол мен қыздар правила оқиық, правила оқысақ ешқандай проблема жоқ. Дұрыс па? Дұрыс. Оңға бұрыламыз. Оңға поворот жасайық. Не істейміз? Ақырындаймыз, иә. Бірінші оң сол жақты қарай, өйткені сол жақтан келеді ғой машина бірінші. Ал енді оң жаққа қарай оралды бұра бастаймыз. Айна өтіп баратыр. Уже өтіп баратыр, да? Бір оборотқана кері қайтарамыз. Қайтарамыз айтпесе, мына тракторға кетіп қаламыз айтпесе. Вовремя рульді қайтару керек, енді чуть-чуть газ. Ал жүре береміз. Маған өз біздің қазақ ағайындар, қырғыз ағайындар көп не алады, сұрақтар қойып жатады. Дұрыс қойыңыздар, мүмкіндігі жауап беріп жатамын. Бұл жердегі ойымыз айтыр, ел халық қайту дұрыс жүру ғой. Так, мына жерден ақырын, мына лежачий полицейскийіміз бар ақырын. Мына көліктің тоқтай істеген жерін қарашы. Мынау жақтан қанша сантиметр бар, есімізде ма? Бар жерден 30 сантиметр көрдік па? Басамыз. Әне алты жүріп кетті, не поворот жоқ, не дәнеме жоқ, көрдік па? Ақырын. Ол не үшін олай? Ол мына айнаға мүлде қарамайды деңіз. Ол жақ поворот та жаққан жоқ, тоқтайсы ал жолдың ортасында. Жай. Тұра тұр. Наконец-то мы жетті, тұра тұру керек. Оған негізі кінәрі мына артымызда тұр ғой, лада. Сол кінәрі, ал кеттік. 30 метрге жетті. 30 метр, иә, көрдік па? 30 метр деп айтып жатыр жасымен. Дұрыс айтады. Мына бұрыштан 30 метр. Қалайық, ағайын. Қашан дұрыс жүріп үйренеміз, машинаны дұрыс құру. Бір 30 метр асып барып тоқтайсаң, іштеңкең кетпейді. Дәл сол жерде үйім екен деп, дәл сол жерге тоқтайса болмайды ғой, иә? Болмайды. Или үйің ішіне кіріп тұр, жоқ болса, тагонға поворот. Мына жер алып үй салған кезде ойлау керек еді, тура бұрыштағы үйді алмау керек еді. Так, мына жаққа қараймыз, мына жаққа қараймыз, ал кеттік. Егер қатты айтты десе ренжімеңіздер, просто алаптай тұр. Мынау не ғой, тауық күшті болып тұрған жер. Не дейді да?
жасын сектор ғой, бұл ауыл сияқты ғой деп ойлайды да, бұл ауыл емес, бұл деген Ауызов ауданы, бұл жерде де полиция жүреді. Бірақ сол полиция үшін ғана емес қой, біз полиция үшін емес, өзіміз үшін, өзіміздің қауіпсіздігіміз үшін. Жаңа мен полиция қызметкерлері болса, жаңағы машинаны толық құқығы бар да жаңағы жазалауға, қазір оңға бұрыламыз. Ал енді қараңдар, мына жерде мына знакқа қарайық, не деп тұр? Направление гландыр. Так неге поворот жаққан жоқ? Поворот жауды ұмытып кеттік, иә, сонымен жылдамдықты азайтқан жоқпыз. Памет қайда? Ал кеттік, жүре береміз. Мынау енді біздің басты жол, сондықтан жүре береміз. Так, ағайын, енді кім үйренем дейді жаңа. Бізде сабақтар көбінесе қазір енді онлайнға көшейік деп жатыр. Себебі офлайн сабақтар бізде тоқтатылады. Пока. Білесіздер, Алматыға красный зонаға кіріп кеткенін, қызыл аймақта. Сондықтан біз онлайн сабақтар өткіземіз. Практика болып тұрады. Практикаға келем дейтін азаматтар болса, так, мына жерде не істейміз? Кедірген айланы өтеміз, поворот жағамыз, айланы өтеміз, так, жүре-жүре, поворот жағамыз, өшіреміз, енді қайтадан оң жақ жағамыз, кішкене газ басайық, чуть-чуть басайық газды. Анжақ, анжақ, тура жүреміз, бұрылмаймыз, тура кетіп жатырмыз. Біз тек бұрылатын үшеміз, жақпаймыз ғой. Неге жанып тұр? Неге жанып тұр? Өшірейік. Естіп жатырмыз ғой. Біз деген поворот жағамыз орнынан қозғалғанда, тоқтағанда, бір жолақтан бір жолаққа ауысқанда, жаңа біз айланып өттік, яғни біз Карл Маркс бағытқа өттік, қайттық. Яғни сол жақ жақты, оның ең оң жақ жақтық. Тек бұрылу үшін ғана емес, кейбіреулер ойлайды, тек бұрылу үшін ғана жағады дейді. Жоқ. Жер, бұл жер жабудың керек жоқ, зачем? Бұл бұрылыс емес қой. Плавно. Бұл деген знактың аты қандай? Қауіпті бұрылыс деп тұр. Яғни бұл деген жолдың өзі бұрылып жатыр. Көше бұрылып жатқан жоқ жол. Мынау сол жақ поворот саналады, сол жақ. Мынау тура жол деп саналады. Жүре берейік, жүре берейік. Яғни бұл жерде оң жақ поворот жабудың керегі жоқ. Өткені біз көшені де жолды да ауыстырып жатқан жоқпыз, сол жолмен келе жатырмыз біз. Жолдың өзі солға қарай бұрылып бара жатыр. Кішкене газ. Шыдамсыз озып кетті бізді. Қазір оңға бұрыламыз, кішкене жылдамдықты азайтайық. Ақырын тағы да. Енді бұрышты қараймыз, жібереміз, тоқтатпаймыз. Тоқтатпаймыз, просто ақырындатамыз. Не себепті жылдамдықты ақырындатамыз? Айтты қой, центробежная сила деген бар. Қайтарамыз рулды. Қайтарамыз, қайтарамыз. Бар жерге соғылады. Өтіп кетсінші, мына шыдамсыз. Әрең келе жатыр. Өтіп кетсін, ал сол жаққа бұрылды. Бұл деген жалай зона, 20-дан артып жүруге болмайды. Кетіп барды зымырап. Жүреміз. Так, ол газель бұрылған жерден тағы сол бұрыламыз. Осымен осы видеоны тоқтатайын, уақытша. Әзірше құшса болып тұрыңыздар.